Асқада жаңалықтар. Елордада өмір үшін атты қайырымдылық концерт өтті. Шараның көздегені қауіпті әрі сирек кездесетін дертке шалдыққан Әсел Құрманғалиеваның операциясына қажетті қаражат жинау. Науқастың еміне 60 мың евро қаржы керек екен. Қайырымдылық концерт Жұбанов атындағы мемлекеттік шекті аспаптар квартеті, Романовтың Бат Капелла хоры және Батырхан Шүкеновтің қатысуымен өтті. Бұл концерттен түскен қаражат Әселдің операциясына керек. Біз бұндай жандарға өз қолымыздан келгенше көмегімізді аямауымыз қажет. Әрбір адам бақытты өмір сүруге лайық.